Ақш азаматы мен генерал-майор Әубәкіров отбасының дауын айналған ресторан осы. Орындық үстелі сыртта тұрған мейрамхана бүгін жабық. Алдын күні YouTube сайтында Ақш азаматының Қазақстан қоғамынан көмек сұраған видеосы жарияланды. Онда кәсіпкер Алматыда ашқан Эль Плата рестораны мен алкоголь импорттайтын компанияның Әубәкіровтің зайыбымен жақын туыстары тартып алды деп айыптаған. Забрал мой бизнес путем рейдерского захвата. Убытки от их неправомерных действий по заключению аудиторской компании составили более 69 миллионов тенге. Мое заявление в правоохранительные органы о рейдерском захвате и хищении имущества компании остается без внимания уже более 11 месяцев. Генерал-майор Амантай Әубәкіров қазір Павлодар облысы ішкі істер департаментінің бастығы. Онымен сөйлесу мүмкін болмады. Көмекшісі Әубәкіров мырзаның жиналыстардан бүгін босамайтынын айтты. Әр жылдары жоғары лауазымды қызметтер атқарған Әубәкіров ішкі істер министрінің орынбасары да болған. Бүгін министр Қалмұханбет Қасымовқа осы жағдай туралы жауап беруге тура келді. Павлодар бастығының қазір сот өтіп баратыр. Сонымен бізде қылмыс, біздің ана департамент сотымыз басы тексеру өткізіп жатыр, прокуратура да іс қозғап тексеріп жатыр. Мына соттың шешімі қарағаннан кейін біз өздеріміз бәрін шешім шығарамыз да баяндаймыз сіздерге. Қазақстан полициясының жоғары лауазымды қызметкерлері ауық-ауық әртүрлі дауларға қалып отырады. Мұның алдында Атырау облысы ішкі істер департаментінің бастығы Аян Дүйсенбаевтың Минск казиносындағы видеосы дау тудырған. Ол оқиғада тексерушілер Дүйсенбаев казиноға демалыста барды және ірі көлемде бәс тікпет деп мәлімдеген. Мәди Бекмағанбет, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.